Hello, children, how are you today? I hope you're safe and well. Сіздерде бәрі жақсы деп ойлаймын. Бүгінгі өтейін деп отырған тақырыбымыз Toys and the Colors. Ойыншықтар мен және де оның түстерін атап үйренетін боламыз. Сіздер экранға назар аударып отырыңыздар, мен сіздерге жаңа сөздермен таныстырып отыратын боламын. Так, енді алғашқы суретімізде бізге қонжық көрсетілген. Ағылшынша teddy. Қайталаймыз: teddy, қонжық, орысшасы мишка. Келесі суретімізде қайық көрсетілген. Қайталаймыз менің артымнан: boat, boat, қайық, лодка орысшасы. Келесі суретте машина көрсетілген: car, car, машина. Келесі суретімізде доп көрсетілген: ball. Қайталаймыз: ball, доп, орысшасы мяч. Жалғастырамыз ары қарай: dog, dog. Керемет, қайталап отырамыз. Ит, орысшасы собака. Келесі суретіміз cat, cat, мысық, орысшасы кошка. Келесі сурет plane, plane. Керемет, қайталап отырамыз: самолет, ұшақ. Келесі суретімізде көрсетілген train. Керемет, қайталаймыз: train, поезд, пойыз қазақшасы. Келесі суретте кукла көрсетілген: doll, doll, кукла, қуыршақ. Келесі суретте ұл бала көрсетілген: boy, boy, ұл бала, орысшасы мальчик. Келесі суретімізде қыз бала көрсетілген: girl, girl. Қайталаймыз: girl, қыз, орысшасы девочка. Енді дәл осы ойыншықтардың түсін атап үйренетін боламыз. Бізде мына жерде қызыл түс көрсетілген. Қызыл ағылшынша red. Қайталаймыз: red, орысша красный. Түсінікті ғой, орысша красный болады. Астында бізде сары түс көрсетілген. Сары түсті ағылшынша yellow, yellow, орысша желтый. Түсінікті ғой. Келесі бетте бізде көк түс көрсетілген. Көк ағылшынша blue, blue, синий орысшасы. Астында бізде жасыл түс көрсетілген. Жасыл түсті ағылшынша green, green деп айтамыз. Тағы бір қайталайық: green, орысшасы зеленый. Келесі бетте бізде оранжевый деген түс көрсетілген, иә. Оранжевый орысшасы, ағылшынша orange, orange. Тағы бір қайталап өтейік: orange. Түсінікті ма? Келесі астыңғы жағында бізде қоңыр түс көрсетілген. Қоңыр түсті ағылшынша brown, brown деп атаймыз. Тағы бір қайталайық: brown. Ал орысша қалай болады, білеміз ба? Коричневый. Қоңыр орысша коричневый. Керемет. Енді мына жерде сіздерде тағы бір түс көрсетілген. Қара түс ағылшынша black, black. Қайталаймыз: black. Орысша қалай болатынын білеміз ба? Черный. Түсінікті ғой. Ал енді астында бізде кәдімгі ақ түс көрсетілген. Ақ ағылшынша white, white. Орысша қалай болатынын білеміз ба? Белый, white, белый. Түсінікті ғой? Енді біз жаңағы үйренген ойыншықтарымызды түсімен бірге атап үйренетін боламыз. Мысалға, бұл қоңыр қонжық деген сияқты, иә? Біз бұл деп айту үшін сөздің алдына "it's" деп бастаймыз. "It's" деген сөз – бұл деген сөз. Мына жерде біз не көріп тұрмыз? Қоңыр қонжық. It's brown teddy. Бір қайталайық: it's brown teddy. Түсінікті ғой? Дәл сол сияқты ары қарай жалғастырамыз. Қызыл қайық. It's red boat. Менің артымнан қайталаймыз: it's red boat. Түсінікті ғой? Кеттік ары қарай. Қызыл машина көрсетілген. It's red car. It's red car. Керемет, қайталап отырмыз. Жалғастырамыз. Мына жерде енді екі түс көрсетілген: қызыл және көк түсті доп. It's red and blue ball. Менің артымнан қайталаймыз: it's red and blue ball. Керемет, қайталап отырмыз. Келесі қоңыр түсті ит көрсетілген. It's brown dog. It's brown dog. Керемет, жалғастырамыз. Сары мысық. It's yellow cat. It's yellow cat. Сары мысық. Жалғастырамыз ары қарай. It's black plane. Қара түсті самолет, ұшақ. It's black plane. Керемет, менің артымнан қайталап отырыңыздар. It's green train. It's green train. Жасыл пойыз.